Сәлеметсіздер ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы алгебралық құрылымдар. Анықтама. А көбейту А жиынының А жиынында бейнеленуі бинарлық алгебралық операциялар деп аталады. Бинарлық алгебралық операциялар мысалы болып, бір нысанды жиындағы кәдімгі қосу мен көбейту бос емес шейін бульяндағы бірігумен қайсу операциялары аталады. Бинарлық алгебралық операциялар болып. Бинарлық операцияның қасиеттерін де айталық, М жиында жұлдызша бинарлық операциясы анықталған болсын. Жұлдызша бинарлық операциясы ассоциативті деп аталады, егер кез келген М жиынынан алынған А бос үш элемент үшін А жұлдызша Б шақшаның ішінде жұлдызшасы тең А жұлдызша шақшаның ішінде Б жұлдызшасы. Жұлдызша бинарлық операциясы коммутативті деп аталады, егер М жиынынан алынған екі элемент А Б үшін А жұлдызша Б тең Б жұлдызша А орындалатын болса. Айтал М жиында жұлдызша дөңгелек екі операциясы берілсін. Дөңгелек операциясы жұлдызша операциясына қатысты дистрибутивті деп аталады. Егер М жиынынан алынған үш элемент А басы үш элемент үшін мына теңдік орындалатын болса, А дөңгелек шақшаның ішінде Б жұлдызшасы тең А дөңгелек Б жұлдызша А дөңгелек С. Бұны сол жағынан дистрибутивті, немесе оң жағынан дистрибутивті. Мысалы, бір мысалдар жиынында жұлдызша операциясы қосуға қатысты, қосу операциясына қатысты дистрибутивті болып табылады. Келесі анықтама, Е элементі М жиында нейтрал элемент деп аталады. Егер де кез келген А элемент үшін М жиынынан алынған А жұлдызша Е тең болса Е жұлдызша А-ға. Ол тең болса А-ға. Болса бұл Е элементі М жиынындағы нейтрал элемент деп аталады. Мысалы, нақты сандар жиынында нейтрал элемент бұл 0. Келесі анықтама А элементіне кері элемент деп А минус бір элементін айтады. Егер де ол нашарды қанағаттандыратын болса, төмендегідей А минус бір жұлдызша А тең болса А жұлдызша А минус бір тең Е нейтрал элементке. Келесі анықтама алгебралық құрылым немесе қысқаша алгебра деп алгебралық операциялар анықталған жиынды айтады. А тең, яғни М жиыны бұл, М жиыны. Және де P1, P2, Pn деп отырғанымыз осы М жиында анықталған операциялар. Енді осы алгебралық құрылымның ішінде қарапайым алгебралық құрылымдарға тоқталатын болсақ, айталық бізге А алгебралық құрылымы берілсін. М жиыны және жұлдызша операциясына қатысты. Жұлдызша операциясы анықталған осы ең жиында. Анықтама, егер жұлдызша операциясы ассоциативті болса, онда бұндай алгебра жартылай группа деп аталады. Е нейтрал элементі мен жартылай группа моноид деп аталады. Және де барлық элементтерінің кері элементтері болатын группа моноид деп аталады. Мысалы, мынау М жиыны 5 элементтен тұрады. 0, 1, 2, 3, 4 деген жиын бұл группа болады, группаға жатады. Келесі анықтама, жұлдызша операциясы коммутативті болса, онда группа абелді группа деп аталады. Енді біз екі операциядан тұратын алгебралық құрылымды қарастырайық. Қосу және көбейту операциясы на қатысты, яғни осы екі операция анықталған М жиына
осындай алгебралық құрылымды қарастырайық. Алгебралық құрылым сақина деп аталады. Егер алгебралық құрылым M және қосу, онда қосу операциясы анықталған алгебралық құрылым абелдік группа болса, және M жиынында көбейту операциясы анықталған алгебралық құрылымымыз жартылай группа болса, және де қосу операциясына қатысты алған кезде көбейту операциясы дистрибутивті болса, онда мұндай алгебралық құрылым сақина деп аталады. Келесі анықтама, егер жұлдызша операциясы коммутативті болса, яғни көбейту операциясы коммутативті болса, онда сақина коммутативті сақина деп аталады. Сақинада нейтрал элемент, е нейтрал элементі қосу операциясына қатысты нөлмен белгіленеді. Ал көбейтуге қатысты бірмен белгіленеді. Келесі анықтама, бұл нөлден басқа әрбір элементінің көбейтуге қатысты кері элементтері болатын коммутативті сақина өріс деп аталады. Мысалы, мынау жағы біздің қарастырған алгебралық құрылымымыз бұл өріс. Өріске жатады, өріс болады. Және де нақты сандар жиыны қосу көбейту операцияларымен бұл да өріске жатады. Комплекс сандар жиыны қосу және көбейту операцияларынан анықталған бұл да өріс болады. Сонымен бүгінгі қысқаша дәрісіміз аяқталды. Назар қойып тыңдағаныңызға рахмет.